Хабар арнасында басты музыкалық жоба. Кеш жарық, бұл кавер шоу! Түрлі бағыттаған шілердің бір сахнада кездесуі. Дәстүрлі, классикалық, заманауи бағыттаған дер. Ең бастысы біздің құрметті көрермендеріміз. Бүгінгі кештегі ең үздік каверді анықтайтын болады. Құрмет қошеметтеріңіз! Ал ендеше... Шоумызды бастау үшін сахна төрінде кавер шоу жобасының бас сарапшысы, халқымыздың сүйікті әншісі Мейрамбек Беспаев! Ассаламу алейкум, ардақты ағайындар, өнер сүйер қауым. Енді өміріміздегі әр сәттер Нұрбалған айтыр бір әнмен байланысты болады ғой, білесің ғой. Бүгінде шырқалатын әндер сондай біздің тәтті сәттерімізді еске түсіреді деп ойлаймын. Кеш көрікті болсын. Қош келдіңіздер. Мейрамбек Беспаев, құрмет қошеметтеріңіз. Ах, Мейрамбек мырза, енді бүгінгі каверлерге өзінің ойын, пікірлерін білдіретін сарапшыларымызбен өзіңіз жайымен таныстырып өтсеңіз. Біздің бүгін қонақтарымыз ерекше, өнер иелері, өте қуаныштымыз біздің кавер шоуда пікірлерін айтуға келгендеріне. Енді талантты кино актер, жалпы театр актері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Алтын менің бауырым Әділ Ахметов келіп отыр. Әділ Ахметов! Келесі тамаша өнер иесі, дауыс иесі, менімен бірге киноға түскен, менімен дуэт айтқан менің алтын қарындасым Мөлдір Әуелбекова келді. Мөлдір Әуелбекова! Құрмет орденінің иегері. Қош келдіңіз. Ал енді бүгін мен өкшең дуэттерім шақырып алдым. Сонау қанша жылдар екен есімнен шығып қапты, бірақ біраз жылдар болды. Бұл кісімен екі жұлдыз деген үлкен бір бағдарламада, жобада менің жұбым болған үлкен талант иесі, балерина біздің. Алғашқы біздің Мисс Қазақстанда болды ғой, ең алғашқы. Соның жеңімпазы, сұлу да сымбатты Сәуле Рахметова келіп отыр. Сәуле ханым, қош келдіңіз. Ал енді құрметті достар, қатысушыларымызбен таныс болайық. Теле жүргізуші, актриса, әнші Әйгерім Қалмұратова. Рахмет. О, боже мой. Бүгін кеш ыстық болатын сияқты десең. Иә, қош келдіңіз, Әйгерім ханым. Қайырлы кеш. Баршаңызды көргеніме өте қуаныштымын. Сахнаны кәдімгідей сағынып қалыппын. Қобалжытырым. Рахмет. Рахмет. Иә, қош келдіңіз. Мархаба, жайғастырамыз. Әйгерім ханым. Ал екінші қатысушымыз бізде енді Қазақстан рекордтар кітабына енген алғашқы рок әртісі. Әнші, актриса Әсем Көпбаева! Өф, мен шаршап қалдым. Қандай керемет. Мен шаршап қалдым, ұтыпты. Қой жұрсың өлі. Қош келдіңіз. Қайырлы кеш баршаңызға. Әсем, құрмет қошеметтеріңіз. Мархабат. Ал, құрметті достар, келесі біздің үшінші қатысушымыз. Енді жас әнші, я, бүгін өзінің творчествосымен таныс боламыз деген ойдамыз. Құрмет қошеметпен қарсалайық. Нурик Бармака! Енді біздің эстрадамызда жаңа есімдер пайда болып жатыр. Біз өзіңіздің творчествоңызбен бүгін жақын танысамыз деген ойдамыз. Я, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ассаламу алейкум. Мархабат, құрмет қошеметтеріңіз. Ұлттық өнерді қызықты әрі әрлетіп жүрген ерекше стилді, ерекше ән шырқайтын топ.
Хазар этно тобы. Құрмет баша беттеріңіз. Я қош келдіңіздер. Ассаламу алейкум, қош көрдік. Алейкум ассалам. Я бүгін сіздердің енді творчестволарыңызбен емес, жалпы алып келген каверлеріңізбен жақын таныс болатын боламыз. Хазар этно тобы. Құрмет, қошеметпен шығарып саламыз төрге қарай. Мархабат. Бұл кавер шоу. Біз бастаймыз. Ал бірінші боп бастайтын бізде Айгерім. Бірінші каверге қандай әнді алып келдіңіз бізге? Бірінші ән өзіміздің қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, досымыз, көкірегі ояу Нұрболат Абдуллиннің «Сен қорқақсың» деген әні. Негізі осы ән шыққан кезде мен кішкене ойлап қалдым да, неге бұны ер адам айтып жатыр деп. Негізі қыз айту керек жігіттерге, сен қорқақсың деп. Енді бүгін өзіме мүмкіндік түсіп тұр екен, сондықтан жігіттер құлақтарыңызға алтын сырға, сіздерге арнап айтатын болам. Иә, Айгерімнен Нұрболатқа бүгін керемет жауап болады деген ойдамыз. Алдымен бірінші дәл осы әннің негізгі түпнұсқасы қандай болды? Экранға назар аударамыз. Сен қорқақсың, келе алмайсың, келе алмасаң, не қалайсың, қорқақ болмасаң, сүйме қалмасаң. Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Ғашық болдым, өзім көрмей тасып тұрдым саған ғашық, ғашып көрдім, сен келмедің неге? Менде сұлу сен көрмедің, құшағымда тербелмедің, жүрегіңнен төр бермедің неге? Ұялып жүрсің маған қарауға, айтшы сен соншама кімсің? Сүйіп қалдым кейіп жаны қимағанда. Келмейсің бе сен сертіңді, бермейсің бе сенесің бе, сенбейсің бе маған енді бәрбір. Жүрек жылып қала берді, жалынбаймын саған енді, тағы дайтам маған енді бәрбір. Қырсығып жүрсің, келем демейсің, бәрін жан қалауын.
құрмет қошеметтеріңіз Айгерім. Ой-ой. Негізі біздің бағдарламамыз плюс 6 етін. Бүгіннен бастап плюс 18-ге өзгереді. Иә. Нұрболаттың көкірегі ашық болса, Айгерімнің аяғы ашық десең. Ой-ой, қошым, енді Нұрболаттың көкірегіне мына жақпен кавер жасаған десең. Иә, әзіл ал. Мөлдір хан. Қайырлы кеш баршаңызға. Не болды мынау десең? Не болды мынау десең? Күшті болдың, Нұрбол хан. Ұнамады ма саған? Тағы бір көреміз ба десең? Болады. Жалпы бүгін кавер шоуда маған Айгерім жаңалық болды. Қош келдіңіз қайтадан үлкен сахнаға. Жалпы осы нұсқа менің миымда жалпы Нұрболаттың нұсқасын шығар жерді. Әдетте тыңдап отқан кезде, сен каверде отқан кезде салыстырасында анау үн бәрібір құлағында тұрады. Екеніміз пікір айту керек бұзға. Мұнда толығымен Нұрболаттың нұсқасын шығар жерді, Нұрболаттың даже көкірегін шығар жерді. Ашық тұрған. Мен мынандай ощущение, да, менде мынау ән бағана өзі айтып кетті ғой, Айгерім, сен айтпасам, мысалы, мен ойыма кіріп шықпапты, бұл ән әйел адам айту керек деген. Соны қазір дәлелдедің, және бұл ән енді ғана өзінің орындаушысын тапқан сияқты, енді менің пікірімде. Қазіргі көрген көрінісімде. Биі, көрінісі, сұлулығы, костюмы, жаңағы қасындағы жігіттің орнына негізі Нұрболат Абдуллинді қою керек. Сол. Нұрболатпен бірге билеу керек еді негізі. Әнді рұқсат берсе, әп-әдемі жарасып тұр. Кавер болды, бәрін көрдік. Өте қатты ұнады. Рахмет. Рахмет саған. Мен құлағым демалды қазір. Сенің әніңе. Рахмет, көп-көп. Әділ мырза. Не деймін деп? Іштеңе жөндеп, иә. Іштеңе жөндеп қалдық қой. Жөнді. Көре алмай қалдым да. Несі қай жерін? Күні. Жоқ, мен қасына. Көрдіңіз. Сіз әнді ұмытып қалдыңыз, есіңізге қалды. Беріліп көре алмай қалдым. Неге? Қасыма мөлдірді отырыс қойыпсыздар да. Мен саған не істедім? Енді бүйтіп жақсылап көрейін десем, анау көз қиым түсіп кеткеннен кейін кішкене сабырға келіп сәл бүйтіп. Я қойсаңдаршы, я. Я, әзіл ғой. Айгерім, өте керемет, талантты екенсің. Билеп жүріп ән айту, ол оңай емес. Талантыңды ұштай бер, кідіріс болған екен, ол ештеңе етпейді. Осы бетіңнен қайтпа, саған тек сәттілік тілеймін. Рахмет. Сәуле ханым, би қалай болды? Кавер болды, само собой. Болды, болды, но, честно говоря, было так потрясающая танго. Айгерім, вообще, честно, думала, почти профессионал. Молодец, но я услышала, что вы буквально за час до этого, да, придумали на ходу, и это было очень профессионально. Был небольшой момент, где там по шагам немножко сбились, но это так, это видно, я думаю, не все заметили. Бить этим жерін, в общем, бить жерін, бірде не қылды. Именно вот так вот. А вообще, на самом деле, я просто знаю, когда участвовали с Мейрамбеком, Бек и Жылдыз, мне как... Ол 2009 жыл. Мне как профессиональной певице было сложно. Менің бишігіз ғой ол. Не, вообще, на самом деле, и петь, и танцевать, я поняла, очень тяжело. Все было супер. Молодец, Айгеримочка, продолжайте. Забирайте эту песню, она ваша. Мейрамбек мырза. Айгерім дайында шында да кинодан көріп жүрміз ғой. Бірақ әншілігі өте әдем екен. Және мына әнді мүлдем өзгерткен, жаңа леп берген, дем берген, жарасып тұр. Және биді де қатырады екен, таубаған әнін айтсайшы. Сондықтан Нұрболат естісе өзі Айгерім айта берші екеміз, жоқ кезде бөлек-бөлек айта береміз деп айтатын дайық екен, елдер тыңдап жүретін екен. Мына вариантты осы нұсқада маған қаттынады. Рахмет, аға. Рахмет, жарасып тұр өзге. Рахмет, ал әдемі пікірлерге тойған шығарсың. Енді сізді шығарып салайық, Айгерім, құрмет қошеметтеріңіз. Күйеу 100 жылдық, құда 1000 жылдық, ал қазір болатын жарнама не бәрі бірнеше минуттық, достар. Жарнама? Екінші каверге кезек береміз. Әсем ханым. Арманай деген қазақтың халық әні.
Рахмет, ал енді дәл осы әннің басқа бір нұсқасын тыңдап көрейік. We'll be right back.
Құрмет қошеметтеріңіз Әсем! Қартаймайды ғой шіркін. Әлі сол драйв, әлі сол кәдімгі көңіл күй. Өлем береді, өнер береді драйв. Әдемі, құрмет қошеметтеріңіз. Мейрамбек мырза. Дұрыс, браво Әсем. Шында да Әсемді біз қалай көрдік, қанша жыл бұрын әлі солай. Әлі өнерге деген адалдығы, өнерге деген құрметі, өнерге деген бұның көзқарасы бөлек мүлдем. Қазақта айтпақшы, арқасы бар деп жаңағы. Шынымен де Әсем шыққан кезде осы ылғи, осы бэндпен қазақтың терең өлеңдеріне, ойлы өлеңдеріне бара білетін әншілердің бірі, әсіресе өнер адамдары, өнер өлкесі қатты бағалайды, қатты сыйлайды. Және де өзінің айнымайтын, өзіні сатпайтын көрермендері бар Әсемнің. Бүгінде мінекей Әсемді көріп бәріміз қуанып отырмыз. Жақсы еңбек, көп ізденісі әлі тоқтамайды осы Әсемді көрген кезде. Және коллективіне де үлкен алғыс айтамыз. Ерлан ағамызға. Өнердегі әкеміз Ерлан ағамыз. Ерлан ағамыз. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері, кавалер орденінің иегері Ерлан Сабитов ағамыз. Көргенімізге өте қуаныштымыз аға. Аман болыңыз. Осылай қызыңыздың және осы балаларыңыздың алдында жарқырап, осы қасиетті қобызыңызды бізге дәріптеп жүре беріңіз аға. Аман болыңыз. Рахмет, Сәуле хан. Енді сіз кішкене биге жақындаусыз ғой енді. Әсемнің мұна бейлері қалай кетті? Ой, бұл Сәуле қаз мені өлтіреді ғой. Мұна бейлері қалай болды? Аяқ қалай кетті, қол қалай кетті. Дискоординация полная, да, Сәуле? Нет. Сәуле қан. Главное от души. Асема, я просто, честно, сижу в полном шоке. Мурашки по всему телу, честно. Я вот прям, начиная с самого начала, когда вот ты сидела на полу, и вот заканчивая апофеозом, когда ты танцевала, это был целый спектакль. Настоящий артист с большой буквы. Это я просто как профессиональная балерина могу наблюдать действия спектакля. И вот для меня была сегодня полностью вся картина. Все начиналось в таком тихом миноре и закончилось прям в таком роке. Асема прям невероятная артистка, очень хрупкая, но при этом внутренне сильная. Очень большая энергия от тебя идет. Спасибо, поздравляю. Сауле Рахмедова, громче! Рахмет. Спасибо. Егер менім Сауле осындай тамаша коллективым болмаса, еш нәрсе болмайтын еді. Осы менім әріптестеріме, менім орысша айтқандай тыу. Осындай Ерлан ағам, Зәуре, Нұрбақыт, Семен, Тимур, Әбілхайыр, Диас деген тамаша адамдар қасымда болмаса, және біздің қазақ еліміздің осындай тамаша әндері болмаса, тамаша біздің салт-дәстүріміз, осындай біздің Қазақстанымыз болмаса, еш нәрсе болмайды деп ойлаймын. Біздің қазақ елімізде бәрі дарынды. Все таланты, у нас очень много таланты. Тамаша, рахмет. Мөлдір ханым. Ай, рахмет. Бүгін Әсем Әсеммен көріскеніме қуаныштымын. Көп болды көріспегелі. Мен шын айтсам, осындай звучанияны сағындым. Аға, сізге рахмет. Мен енді о бастан сенің қолыңдағы инструменттен бастап көзімен бүркіт елестеді. Біздің кең жаңағы жеріміздің кеңдігі. Ең соңғы жағы соғыс болды көз алдында. Бір примерні жоңғар шапқы жылығы. Сосын біз жеңіске жеттік, хэппи-энд қой. Тамаша. Сондай көрініс келді. Жалпы Әсема өзі қанша жыл болды сахнада жүргеніне? 20 жыл болып қалады. 20 жылда. 20 жыл. 20 жылда қазақ өнерінде өзінің нақты бағытын шегеле баған әнші. Енді бүгін кавер шоу болғаннан кейін мен каверде естідім, шоуда көрдім. Рахмет саған. Рахмет. Рахмет жан. Енді Әділ мырза, пікіріңізді білейікші. Әділ екеміз негізі киноға түскеміз. Оны айтпай қой еге. YouTube-тан көрерсіздер. Жоқ, бүгін өзі... Айтпа оны. Жоқ, қызық болып отыр негізше. Ұйымдастырушылар әдейі істеді ма білмеймін. Мен үшін бір тарихи сәт. Неге десеңіздер, сона 13-14 жылдан кейін Мейрамбек Беспаев пен Сәуле Рахметованы бірге көріп отырмыз. Екі жылдыздан кейін. Екі жылдыздан кейін, иә. Одан кейін Мейрамбек ағамыз бен Мөлдір ханымды бірге көріп отырмыз. Кинодан кейін, иә, кезіндегі. 13 жыл. 13 жылдан кейін. Сон мен ойлап отырған, мен артық болып қалдым ау осы жерде деп. Сөйтем Әсем шығып еді, тура біз де әдемі болып кеттік. Атандым. Иә. Расымен де мен өте керемет әсер алдым.
мынау басын отырып бастағаннан не деген драматизм иә жаңағы мөлдір айтып жатыр ғой кәдімгі көз алдымызға бәрі елестеді кезіндегі мынау біздің бабаларымыз сонау ғұннан бастап түркілер көк түркілердің кезіндегі тура біздің жыр дастандарымыздағы мынау әйел бейнесі бар ғой мысалы алпамыс батырдағы жаңағы гүлбаршын қарагөз айым құртқа сол дастандарды оқыған кезде тура біздің әсем сол образдарды береді сырт келбетімен де ішкі рухымен де осы жағы кәдімгідей маған үлкен әсер берді да ал одан кейін ары қарай алып кеткен иә ол енді біздің қыздардың бір батырлығының белгісі десе де болады мен енді әсемді тек қана әнші ретінде де жоғары бағалаймын одан да жоғары актриса ретінде одан да жоғары бағалаймын рахмет рахмет пікірлеріңізге мінекей әсем ханымның каверіне осындай керемет ойлар пікірлер айтылды сізге көп көп рахмет мархаба жайғастырамыз орныңызға қарай құрмет қошеметтеріңіз үшінші қатысушымыз жас әнші сенің енді әнің 13 миллион қаралым жинаған екен иә біз білмей жүрген хитмен екен ғой бұл кісі қандай кавер алып келдік осы жолы Музарт тобының «Фарида» деген ән. Ой. Енді Мейрамбек ағаның өзі ұмытып қалған шығар ол әнді. Иә. Ұмытқанда қандай, мен өгізді бойдақпын. Музарт тобын жаңадан бастап жатқан кезде айтқанбыз. Рахмет, енді қазір сізге «Фарида» деп айтуға болмайды. Иә. Ол кезде бойдақ болған кезде айта бердіңіз, иә. Енді сол алғашқы нұсқаларды тыңдап көрейік. Экранға назар саламыз. Қалалық қыз жаным Фарида. Менің жүрші ауылға, ауылға. Келін болсам ауылға, жаным фа-фа Фарида. Сиыр сау жүн түту сенің мойныңда. Қызылыма жеп өскен, әппақ қыздай әпкелем, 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 қызылыма жеп өскен, әппақ қыздай әпкелем.
Рахмет. Құрмет, қошеметтеріңіз, Нөрек. Енді Нөректің жанына екі жағына бір екі жігіт, сосын жаңаға видеодағыдай бір костюмдер жетпей тұрған сияқты. Иә, ол кезде де осы бір орында тұрып, былай, аппақ келін, ақ келін. Ал, Мейрамбек мырза, қалай болды, кавер болды ма? Иә, мүлдем өзгерген ғой ән. Біз енді ұмытып кеткен ән еді, қайдан есіне түсіп жүрген Нөректің. Дұрыс, Нөрек, өзің бойдақсың ба сен? Иә, бойдақпын. Құдай қаласа... Фаридаға арнағаным ғой жа. Сол құдай қаласа келін алып келем деп үйінді қуант, әулетті қуант. Мұзарттың көптеген әндеріміз бізге негізі қатты сынға ұшырамаған етін. Ең қатты сынға ұшыраған әніміз осы болатын біздің. Содан кейін қойып кеткенбіз біз бұл әнді айтып. Енді Қайрат Жүнісов деген ағамыздың әні еді. Бізге ұнақпаған енді бір қалжың ән деп біз айта салғанбыз ғой. Содан біздің ақындарымыз кетті ғой, ап келем деген не сөз, Мұзартқа не мынау жараспайды, неге сөздерін дұрыстамайсыңдар, ойбай бір жеңіл ән еді біз. Одан сайын ол қатты бізге тойларда билетуге керек ән болып қалды. Сосын біраз айттық та сосын қойған едік, кішкен бізге еске түсіріп, қазір 25 жасыма қайтып апарыпсың да. Енді ән аранжировка бәрі өзгерген, өзіңе жарасып тұр деп ойлаймын. Рахмет саған көп көп, аман бол Нұрек. Рахмет. Иә, енді қазіргі кейбір әндерге қараған кезде сөзі керемет болып тұр ғой сіздердің, сол кездегі ап келеміңіз. Иә. Сол кезде сынға ұшыраған әніміз болса, қазір ішінде де кейбір әндердің сөзіне қарағанда бұл терме. Мысалғы, Сәуле ханым. В целом, я хочу вас поблагодарить за то, что вы нас немножечко заставили проностальгировать. Мы увидели Мейрамбека 25-летним. Это же замечательно. Даже вы спели ту песню, которую Мейрамбек уже сам забыл. Мне кажется, это такое вообще возвращение в какое-то такое замечательное время. Правда, Мейрамбек? Столько сразу, наверное, мыслей. Вы молодец. Я считаю, что очень неплохо выступили. Единственное, мне не хватило немножечко какой-то энергии. Какого-то движения. Жалпы, бие қалай болды, ана? Брек, надо движениесінен шатасқан сияқты, е? Ну, немножко поработать надо еще. Негізгі мамандығы хореограф, десек. Вот чуть-чуть еще надо было чуть-чуть прибавить, тогда бы, чтобы зажечь. Потому что сама песня по себе, она такая легкая, Фарида, там, девушки, ну, как-то так. Вот немножко мне не хватило, а так вы молодец. Я рахмет. Бұл әнге тек қана, бұл каверге тек қана носки жетіспей тұрған сияқты, е? Қалған бәрі болды деп ойлаймыз. Стиль такой. Мөлдір хан. Бүгін каверде мен үшін жаңалық. Енді мен бүгін жаңа әртіспен танысып жатырмын. Неге Нұрик? Үйдегілер солай екелетеді. Жоқ, лақабатым сондай болды. Мен... А негізгі есіміңіз? Нұр Әділ. Негізгі есім Дастан десе. Жоқ, енді мен бүгінде, мен де қазір таныстық болып жатыр ғой. Қазір Аллаға шүкір әнші көп, жастар көп. Біз әншінің өзіне емес, көбіне әндерін танып жатамыз да. Келесі алып сұрадым, бұл кісі қандай ән айтады. Сөйтсем, жаңа 13 миллион просмотр әнін де білмейді екем. Өзім ұялып отырмын соған шын айтсам. Енді мен түсінгенім, вы абсолютник? Ол не десе? Кішігірім, мен өзім негізі музыка саласында күйшімін. Слух абсолютный у вас, да? Жалпы, иә. Себеп естіліп тұр бірден, мынау жаңағы жанды дауыс болғаннан кейін бір ауытқымады ғой. Соңына дейін тыңдадым, қазір кетеді. Ондай ауытқу деген абсолютниктерде ғана болады бұл кісілердің. Енді мен мысалы ауытқимын. 20 жыл тәжірибемен мен кетіп қалам, абсолютник емеспін. Содан кейін бірден сұрап жатырмын, танысқаннан кейін толық танысайын деген ғой. Ән күшті болды. Ағамызға жаға ғашық болмаған адам жоқ қой 25 жасында. Қыздардың барлығы, оны сол кездегі барлық бүкіл ағаң образын болмасын, бәрі көз алдымызға келді. Біз кішкентай болып телевизорден отырып, ағаны күтетінбіз. Мұзарт бар, әндер жаттап алды сөзін. Күшті, сондай бір ностальгия болды. Аранжировка өзгерген, бәрі күшті. Бірақ мен ойлаймын, сіз кәсіби музыкант ретінде, қазір біліп отырмын ғой, сіздің қабілетіңіз осы әнді түбегейлі басқаша бір жанрда, басқаша бір стилде өзгертуге сіздің қабілетіңіз бар екеніне қазір көзім жетіп тұр. Рахмет. Енді жас болғаннан кейін тәжірибе аз, болашақта ойлаймын, сіз әлде де өсесіз, сізден көптеген жаңалықтар күтеміз. Сізбен танысқаныма қуаныштымын. Тіпті жас әншінің өзі емес, кәсіби әншінің өзі ауытқиды. Байқадың ғой, 20 жыл сахнада жүрген. Иә. Ең бастысы пікірден ауытқымасаңыз болды бүгін жалпы, иә. Көп рахмет Мөлдір ханымға пікіріне. Әдеге,
Нурик бауырымыздың дауысы ерекше екен. Тембр әдемі, жағымды сондай. Сол өте ұнады маған. Енді Мөлдір ханым сөзіне қосылам, тағы да бұдан да бөлек өзгерші беруге болар мет деген ой болып тұрды. Ол сіздің қолыңыздан келетін ет. Ән де оған мүмкіндік беріп тұр. Болашағың жақын болсын. Түбегейлі бір өзгертіп, бір Фарида емес, Айгерім деп байтуыңа болатын еді кішкене. Көп-көп рахмет. Сахнада әдемі каверін шырқаған Біржан Қасанғалиевтің жас кезі. Құрмет қошеметтеріңіз, Нурик! Бірінші айналымның төртінші каверіне кезек береміз. Хазар тобы, иә. Құрметті жігіттер, қыздар, қандай кавер алып келдік? Қайырлы кеш, құрметті Нұрболған Мырза, құрметті эксперттер және де құрметті қонақтар. Біздің алған әніміз Қазбек Құрайш ағамыздың әні «Мінезің көркем». Оо! Бұл әнді енді баршамызға өте жақын таныс, әлі де хит әндердің қатарында десек те болады. Енді дәл осы әннің түп нұсқасына назар аударайық. Мінезі көркем, қандай анада туғансың еркем, мінезі көркем. Қошеметтеріңіз Хазар тобы. Әдемі. Иә, әдемі, өте әдемі. Қандай тәтті айтады өлеңді. Тамаша біздің өзіміздің төл аспаптарымызбен, қарындасымыздың сұлу да нәзік тамаша даусымен біздің жүрегімізді баурап алды. Рахмет сіздерге. Сіздер
қазақтың күйлерінде алып жүрсіздер. Жалпы дәстүрімізге үлкен үлес қосып жүрген шарықтауына, арғай дамуына сондай керемет топсыздар. Және әншілеріңізді өздеріңізге әдемі сай. Осы сүйкімділіктеріңіз халықтың жүрегінен ары қарай да орын таба берсін. Осындай тамаша-тамаша әндерді, күйлерді бізге ұсына беріңіздер. Рахмет сіздерге, Қазар тобы. Жасай беріңіздер. Рахмет үлкен. Рахмет. Сәуле хан. Өте жақсы, өте әдемі, молодцы. Да такое ощущение, что прям чистая хрупкость, нежность, доброта, прям столько позитива. Самое главное, прям спасибо вам, прям чувствуется, какой у нас все-таки талантливый народ, какая у нас талантливая молодежь. И то, что вы сохраняете традиции, что вы так себя достойно преподносите, как настоящие профессиональные люди, несмотря на ваш юный молодой возраст. Потрясающе. Мне очень понравилось. Спасибо вам большое. Желаю вам удачи. Мне вот, я считаю, что 100% попадание. Езім те алмай атырмын ғой. Мен ең бірінші ырғағы басталған кезде «Вау!» дедім ғой. Мен реакция была «Вау!» Мен прям құлағым демалды. Мен қазір бір бағдарламада емес, бір концерт өткен сияқты реакция болды да менде. Соншалықты кәсіби деңгейде дайындалып, мына әнді жаңартып, күштісіңдер жастар. Сондай қуанып тұрмын. Мына өнер біздің қазақ сахнасының, әлем сахнасының төрінде жүру керек. Рахмет. Браво, браво. Мөлдір ханым жалпы бүгінгі каверлерді тыңдап, негізгі түп тұсқаларын бәрі мейінен алып тастады. Иә, әдемі болды. Күшті болып отыр мен. Демалдым мен. Мөлдір ханымның мейінде обновление болып отыр қазір басында. Революция. Иә, революция. Рахмет. Әділ мырза. Өте керемет болды. Қазбек Құрайыш бауырымызда өте әдемі орындаған ғой. Өзіме қатты ұнайтын. Мен де осы ән деген кезде қалай болар екен деген бір күмән болды іште. Өйткені ол өз дәрежесіне жеткізіп, халықтың жүрегінен орын алған әнді бұл. Бұл әнді сіздер таңдап алғандарыңыздың өзі үлкен ерлік. Талғамғанда, иә? Иә, талғамдарыңыз жоғары, және оған батылдықпен бару, өйткені ол бүкіл халыққа ұнаған ән. Соны алып, сіздер басқаша, кәдімгідей нағыз кавер көрдім десем болады. Рахмет. Рахмет. Құрмет қошеметтеріңіз, Қазар тобы. Бізде бірінші кезең өз мәресіне жетті, қатысушыларымыз өздерінің кавер әндерін шырқады. Екінші кезеңге өтпес бұрын қысқаша жарнамаға кезек береміз, достар. Жарнама! Шоу! Біз екінші айналымға кезек береміз, құрметті достар. Және бірінші боп жаңа бізді шоқ қылған, барлығымыздың көңілімізді тоқ қылған. Айгерім, екінші каверіңе нені алып келдің? Екінші кавер Нұржан Керменбаев, «Жылайды жүрек» дегенін. Енді біздің менгезіндегі... Сен жігіттердің әніне ответкі беріп отырсың ғой, мен жауап. Мұ кавер шоу жақсы олып маған. Менің кезімде осы өлінге әбден жылаған просто. Жаңа жігітті қорқыттың, енді жылатайын деп отыр. Иә, сол сетті осы әнді таңдадым. Дәл осы әннің түп нұсқасын қандай екен бірге еске түсірейік. Экранға назар саламыз. Құлансың өмір өртесін, бастасың екі білмесін. Өтінем, өтінем жанымнан алыс кетпесін. Өзінсіз жүрек
Айгерім, құрмет қошеметтеріңіз. Мына әнге жаңағы орыс жігіт жетпей тұрған сияқты. Yeah, әдемі кавер болды деп ойлайым. Арасындағы бір еждарымен деп бір музыкальный адам құсап айтпай-ақ қояйын. Мөлдір өзің айтшы. Импровиз де. Yeah, импровиз. Кавер болды 100%. Басқаша енді түбегейлі өзгерген ән. Әбден құлағымызға жатталып қалған Нұржанның нұсқасы. Кавер болды, әдем ән болды, әдем көрініс болды. Білмеймін, мен жылағың келді ма? Сол кездерді есіңе алып, көзіңді бұлай ұстап тұрдың ба? Әдем әсер болды, рахмет үлкен. Сәуле ханым, бие қалай болды мынандай? Айгерім, была вообще вы такая женственная, вы такая красивая. Вау. Ой, ты одема. Так мило. Сам, да, да. И действительно, вам очень идет сцена. И вы, я просто получаю, глядя на вас, эстетическое удовольствие. Потому что вы излучаете такую красивую женскую, женственную энергию. Такая вся мягкая. Вас так хочется к вам подойти, вас потрогать. Обнять. Очень красивая, да. И мне кажется, кавер удался. Но мой фаворит все-таки первая песня. Әділ Мұрза. Жарайсың, Айгерім. Біріншісінде енді тіпті басқа жағынан көрдік. Енді мүлдем басқаша қырыңнан көрсеттің. Бұл да қолынан келетіндігін дәлелдеп жатырсың. Өте әдемі, әртестердің сөзіне қосылған. Жарасымды. Бір қалай айтсақ болады. Мынандай, жоқ, бір сын айтатын дүние жоқ та. Сын айта алмай отырмын, тек Сын айта алмай отырмыз, сындыра алмай да отырмыз. Нұрболхан өзінің ойын айтып қалады ғой деймін. Мөлдір қасында отырған кезде мен осы жерде сабырлықпен. Сабыр деген мынандай. Мөлдір бәріміздің мұзымызды басып отыр ма? Басып отыр ғой мына жерде. Ей, мен әдемі пікір айтып жатырмын ғой, мақтап жатырмын. Сіздің осы жоқ, өте әдемі. Анау орысша айтқанда присутствиеңіздің өзі бізге күшті салмақ беріп отыр ғой. Егер мөлдір болмаса, біз қуып кетемін деп мына жерде қазір. Ия, шынымен. Мейрамбек Мырза. Жақсы әндер жақсы болып қалу керек. Шығу керек деп ойлаймын. Сондықтан Айгерімге жараса қалған ән болды. Ары қарай, елдер өздері сенің жүктеп алып, тыңдап, сол құлақ құрышын қандырып жүреді ау деп ойлаймын. Ал бірақ келешекте сіз сахнада бұны айтасыз ба, айтпайсыз ба? Нұржаннан ғана қорқып тұрмын, қалған бәрін арнайын. Меніңше арнау тобын алу керек сияқты болды Нұржан қасында. Жоқ. Сол кездегі рұқсат береді сияқты айтуға? Жоқ, керек жоқ. Бұл жеке әнші екен. Айгерім жеке өзінің сәні бар екен, жеке әдемілік беріп тұр. Басқа да тамаша әндеріңді сенің естейтін болайық. Алла қаласа, осылай еліміздің бір тамаша әдемі әншісі болып жүруің керексің деп ойлаймын. Рахмет. Рахмет, құрмет қошеметтеріңіз. Ал екінші айналымның алғашқы каверін тыңдадық. Енді кезек. Ой. Ерекше талантты рокерша. Әсем ханым, екінші каверге қандай алып келдіңіз? Керемет Нұртуған Кенжеғұлы. Атамыздың тамаша жырау әні «Қанеке тілім сөйлеші». Өте мағынасы өте терен. Құдай бұйырса, сіздерге ұнайды, енді халқымызға ұнайды деп. Рахмет. Сондай үміттеміз. Дәл енді осы әннің нұсқасына назар аударайық. Thank you.
Асем, құрмет қошеметтеріңіз. Және Тенгри тобы. Байқадыңыздар ма? Асем кез келген өлеңін отырып бастайды екен. Кейбір кезде жатам. Қона салам. Қона саласа өз жерге. Қонам. Күнде келем, шықпаймын осы жерден. Қаламыз. Бүгін қаламыз. Болды. Бәріміз қонамыз осы жерге. Ал енді отырған сарапшылардан сөз тыңдайық. Я. Мөлдір, өте керемет көңіл күйде отырсыз. Сізден бастайықшы, Мөлдір, я. Енді. Қыз тоқтап күліп алайын. Анаға сіз айтсыңыз ғой. Күлкі мидың курорты дейді. Күлкі мидың курорты. Миымыз демалсын қазақтар. Курортта отырмыз. Асема, рахмет, жақсы көңіл күйге. Маған жалпы осы нұсқа ұнады. Тура жаңа Тенгри демекші, Тенгридің концерттерін естіп жүрқо, тұндап жүрқо. Тура сол формат. Өзіне әдем жарысат негізі Асеман. Бірақ маған кішкене вокал жағынан жетпет Асема кішкен шаршап тұрдың ба? Үзіп-үзіп. Негізі жалпы мен Люция апай марқым ұстазым үйрететін қазақта әнді осындай өзінің жаңағы халық әндері, халық композиторларының әндерін айт орындаған кезде фразаны бөлуге болмайды деп үйреткен бізді. Енді біз жаңағы рамка ма? Қаз жастыр басқыша ғой. Бірақ Асема екеміз рамкамыз бір ғой. Мен де 20 жыл болды, сен де 20 жыл болды сақнада. Примерно ұстаздарымыз барлығы сол бір не ғой? Бұн.
сәл сол жағы жетіспеді. Жаңа қане кетілім сөйлеші деген бәрі дыхани үзіп-үзіп-үзіп сол ғана маған жетіспеді. Айтпесем, нау нұсқа керемет нұсқа екен. Бір өзім осы әнді орындамағам негізі. Орындағым келіп жүрген Құдай қаласа 20 жылдық мерейтойды орында, жасаған кезде осы нұсқаны орындасам ба деп саған бір қолқа салғым келіп тұр. Тобымды шақыршы. Әсеммен бірге орындасаңыз тіпті керемет. Мен шақырмасын. Екеуміз жатып айтамыз. Болды. Жатып бастайсыңдар, или отырып бастайсыңдар, бүйтіп. Рахмет. Әділ мырза. Мен үшін басы өте керемет басталды. Мен ойладым, ән осылай кетеді. Өйткені темповой ән ғой. Әсем ақырында бастаған кезде кәдімгідей бір даланың зарының үнін берді. Сол керемет әсер етті. Ары қарай темп қош бергені енді оригиналмен бірдей десекті болатын шығар, енді уже де қатты сондай өзгеріс жоқ. Жоқ, мен үшін. Сіз енді әншісіз, мен актер ретінде қалай әсер алғанда. Кетейін кішкене, иә? Сіздер пока жата тұрыңыздар. Мен сөйлеп алайын. Иә. Енді менің ойым, мүмкін түгелдей осындай ақырын бір сарында айтып шығу керек пе, маған солай ұнады. Рахмет. Сәуле ханым, енді... Не айтам, Асем, в любом случае для меня артистка. Может быть, возможно, не было все идеально, возможно, устала и напряжение сильно. Но в любом случае она артистка, у нее потрясающий бэнд Тенгри. Все профессионалы своего дела. Я уже не говорю о вашем солисте, который... Вот недавно смотрела последний альбом «Металлики». Мне кажется, вообще ничем не уступают. Вообще все супер. Ощущение было такого прям рока мощного. Поэтому могу только пожелать вам успехов. Я считаю, что кавер был. И что могу сказать? Артисты очень приятно, профессионально. Получила огромное удовольствие. Ой, ты куаныштым. Рахмет. Рахмет. Мейрамбек мырза. Кейбір жерлерде ән айтпай-ақ сөйлеудің өзі бір қажет етіп тұратын бір моменттер болады. Сондайларды қолданады Әсемнің. Бәрі керемет болды. Мен үшін мен кавер болды деп есептедік. Рахмет, рахмет. Енді... Сіздер кешіріңіздер, мына ансамблінің жетекші ретінде мына Әсем туралы бір ауыз айта кетейін, Мейрамбек. Мына... Мен 11 жыл болды Әсеммен жұмыс істеп жүрген. Енді Әсеммен мен бірінші рет кездескен кезде Әсем негізінде өзі қаны қазақ, сүйе қазақ болғанымен бұның тәрбиесі кішкене европезированный қазақ болып шықты. Өйткені иә, менің қолыма Рустем Абдрашев режиссер әкеп берген кезде мына қызбенен иә, Абухайырдың әкесі. Ол кезде не ба моего детства президентіміз елбасы туралы жаңадан кино түсіріп біткен бір мынандай проект болған. Папучи Чингисхан осы Әл-Фараби Гагаринадан алты машинамен Улан Батырға дейін бір ай жүріп барамыз. Сонда бір проект болған. Соған мен қатыстым, 19 адам алты машинамен шыққанбыз. Сол кезде мен қолыма әкеп берген кезде мен Рустемге шынында айтсам ренжіс білдіргем. Басқа әнші табылмады ма, ана Сәуле Жампейсованы шақыр, ана шақырды, ну дайын енді. Әкелесің, ойнайсың, әнді айтып береді. Бозды отырып үйрету керек, неріңді таусу керек деген сияқты ғой. Боз, ана Гиннес кітабына енген ең бірінші рок әншісі Қазақстанда. Бозға кішкене рок жанры жақындау. Осы әндерді алған себебіміз де осы. Рахмет. Бәрекелді аға, рахмет. Әсем! Ал, үшінші каверге кезек береміз. Нурик, қандай кавер алып келдің? АБК, тамшылар. Тамшылар? Да. Әдемі. Бұл әнді де естімегелі біраз болған екен. Қазір түп нұсқасына назар аударайық. Кірпігімнен, кірпігімнен, құлап жатты тамшылар. Бәз біреулер... Бұған сыра таңшыға, таңшыға.
кетіп жатты жан сырды, жан сырды. Мазасыз ой сан кірді, сан кірді. Тереземді ұрмаңдаршы тамшылар. Тереземді ұрмаңдаршы тамшылар. Кірпігімнен, кірпігімнен тулап жатты тамшылар. Әдемі, жаңа алғашқы каверде Музарт үш жігіттен құралған, АБК үш жігіттен құралған. Жаңа айттық, сенің қасыңа негізі тағы да бір екі жігіт керек, Нурик. Ауытқулар болды ма, Мөлі? Мөлдір? Мен ойымша, Нурик бүгін ашыла алмады. Білмеймін, мен сізде уақыт жетіспеді ма, болмаса таңдау болмады ма репертуарда. Бір ашылып, бір керемет, бір қабілеті бар негізі көрініп тұр ғой. Бірақ мен үшін бүйтіп Нурик бүгін ашыла алмаған сияқты. Жақсы. Рахмет пікіріңізге, Әділ Мырза. Әннің образын керемет ашты, дөп түсті деп ойлаймын менің ойымша. Егер автор көрсе, тіпті бұрын орындаған АБК Қыдырәлі ағаларымыз көрсе де, риза болатын еді деп ойлаймын. Өйткені әннің мазмұнын бере білді менің ойымша. Рахмет, рахмет. Сәуле ханым, мұңайып қапсыз ғой. Мне кажется, как артистка, я вас немножечко прочувствовала. Потому что вот вы на вид очень скромный, очень такой закрытый. Мне кажется, даже немножечко стесняетесь. Но внутри у вас, мне кажется, вулкан. Да, вот. Вот который там внутри сидит, и нужно просто его вытащить. Но для этого нужно, скорее всего, много больше бывать на сцене, больше петь, немного себя увереннее чувствовать. Потому что, мне кажется, сам потенциал у вас очень большой. Потому что вы очень...
внутренне гиперчувствительный, очень музыкальный, и такой, у вас есть такая внутренняя чистота и интеллигентность, которая прям чувствуется. Я бы вам хотела пожелать, чтобы вы нашли себя, и я уверена, что вы себя найдете, и потому что вы, мне, как мне кажется, очень думающий молодой человек. Я вам желаю удачи. Рахмет. Рахмет. Меніңше енді Нуриктің мінезінің өзі сондай бір тұйықтау сияқты болып көрінгендей болып тұр. Саған енді көбінесе Айгеріммен сөйлесу керек сияқты, Айгерім сені ашады. Точно. Берген десе. Мейрамбек Мырза. Енді Абакатовнан енді айтқан нұсқасынан алыс кете қоймаса да, бірақ өзінің әнді, осы әнді түсінген ішкі дүниесін жеткізе білді деп ойлауға болатын шығар. Ішінде тұйық бала екен өзі. Құдай қаласа, бұл жігітті жаңа апа келін алып келем деді ғой, келін мүмкін ашам ба, кейін алып келгеннен кейін. Мүмкін қайда жүрсем, ата ме екенді айту керек шығар. Әзірге сол сен жаңа айтпақшы, бір жаң бауырымызға ұқсайды дегенде, әзірге сол ата ме екен болып тұр енді. Бірақ соны Құдай қаласа, Фарида ма, Айгерім бола ма? Бір ап келген кезде бір бәлкім келін ашам екен. Айтпесе тәп-тәуір керемет жақсы дауысы бар екен. Сондықтан келешекте бұл бауырымыздан да жақсы дүниелер күтеміз. Рахмет. Құрмет қошеметтеріңіз. Нурик, мархабат. Құрметті достар, енді екінші кезеңнің төртінші каверіне жақындадық. Ал қазір каверді тыңдамас бұрын бірінші жарнамаға кезек береміз, достар. Кавер шоу, достар, біз әрмен қарай төртінші каверді тыңдайтын сәтке келіп жеттік. Қазар, қандай кавер дайындап келдік? Мирас Жүгінісов әріптесіміз, бауырымыздың шыда деген әні орындалады. Онда сәл шыдай тұрайық каверге дейін, алдымен түп нұсқаны тыңдап алайық. Апарар бүйшінға, өмірдің ағы бар қарасында, ұзада қиынды қарасында, әрбір бәріне шыда. Келем баяу, таңға таяу. Жол ойым терен, естілдәрен, осы өен. Әрбір әрекетпен әрбір қадам, мүмкіндіктер бен.
арасында бәрі бір-біріне шытты. Ой, апарар бейік шыңға деп, шынымен кавердің әлеміне апарып келген сияқты, я? Мөлдір балқып отыр. Еріп кеттім бұл. Еріп кетті, я. Аға рахмет. Күшті демалдым бүгін бар ғой, сіздің бағдарламаңызға келіп. Қандай күшті. Ана жетген қосылған кезде, не деген, ау құлағым деген, қандай рахат. Ар жақтан шаңғобы шығады деп ойламадым шын айтсам. Шаңғобыз қосылған кезде, мә, қандай үйлесімділік, не деген вкус мынау. Кім жасайды мынаның бәрін? Өздеріңіз ба, әлде сіздерде музыкалық жетекшілеріңіз бар ма? Бұл тобымызға Арынжыровкин арнайы талантты досымыз Архан Хуаншалиев. Айтсаңызда шоқсың деп білу керекпіз ғой, иә? Иә. Негізінде өзімізде жасай береміз көбі. Бәріңіз бірігіп қой, иә, идея ар жақтан енді. Мына кісі аяғы ауыр екен жаным, рахмет. Мен бар ғой, күшті, мынау күшті мындай. Бүгін әр түрлі тілде сөйледік қой, иә. Ағылшынша да айтты, хэппи энд болды маған бүгін мынау ше. Мен демалдым, не деген үйлесімділік. Көзімде тойып тұр қазақи заманауи костюмдер. Құлағымның құрышы қанып, көңіл күйім күшті болып, жанағам, әнағамды көріп, бүгін күшті демалдым мен. Бәріңізге рахмет, мен ризамын ше, күшті. Рахмет. Мөлдір айтып отыр ғой, маған рахмет деп. Жоқ, осы жерде бүгін келген, бізге өнер көрсеткен осы бүкіл талантты, дарынды өнерпаздарға рахмет. Осы кісілердің арқасында біз жақсы көңіл күйге бардық деп ойлаймын. Әр түрлі жанрда, әр түрлі сәттерге, бағана басында айтып едік қой, бір тәтті сәттерді еске түсіретін бір жақсы әндер еститін шығармыз деп, бір аузыма салғандай болды. Бүгін әр қайсымыз әр жаққа апардық. Дауылда соққызды, жаңбырды да жауғызды, биге де алып барды. Енді тамаша сәттердің бәрін еске түсірді. Менің ана жас кезіме дейін апарып тастады, 25 жасыма. Сондықтан білгенде бір бүгін бір әдемі кеш болды деп есептеймін. Барлықтарыңызға рахмет. Осы өнерлеріңізді ел бағалай берсін. Жақсы-жақсы осындай тамаша дүниелеріңізбен бізді таңғалдырып жүре беріңіздер. Рахмет. Сәуле ханым. Знаете, ребят, у вас есть такой талант, вы оставляете такое приятное послевкусие. Вот вас хочется слушать, слушать, медитировать, отдыхать, наслаждаться жизнью. Вы вот просто вы какую-то радость и красоту привносите. Это вот, мне кажется, не каждому дано. Потрясающая работа. До такой степени профессионально, чисто, аккуратно. У вас потрясающий тембр голоса. Вас хочется просто вот закрыть глаза и куда-то улететь на небеса. Очень приятно. И вообще, на самом деле, я вообще хочу поблагодарить и Мейрамбека лично, и вообще всех организаторов этого потрясающего шоу за этот праздник, который вы нам сегодня принесли, который вы нам дали. Все артисты, все, кто здесь выступал, все. Все уникальные, все талантливые, у каждого свой стиль, своя изюминка. Спасибо вам огромное за ваш талант. Желаю вам тоже творческих успехов, творческих побед, чтобы вас знали не только у нас здесь, в Казахстане, за пределами, чтобы мы гордились вами. Я вам, самое главное, крепкого здоровья. Спасибочки. Вам тоже. Желаю спасибочки. Всего самого наилучшего. Спасибо, спасибо большое. Әділ. Хазар, сіздердің өнерлеріңізді көріп, бүгін мен кавер-шоуға келіп, шыққаннан кейін сіздердің әндеріңізді интернеттен іздейтін дәрежеге жетіп отырмын да. Фанат. Иә, фанаттарыңыз болып отырмын. Өте ұнады, керемет. Рахмет. Енді жалпы Хазар тобы Алатау серілерінің бір нәзік түрі сияқтанда ше. Күшті, кәдімгі рахмет қыздар, жігіттер. Жайғасамыз. Бүгінгі кеште 8 кавер әннің барлығы орындалды. Қандай әндер болған? Бір еске түсіріп өтейікші, достар. I'm gonna make it.
Құрметті көрермендер, бағдарламамыздың ең үздік каверін анықтайтын сәт келіп жетті. Құрметті достар, залда отырған ұялы телефондарымызды қолымызға алайық, дауыс беруге дайындалайық. Ендеше, 1, 2, 3, дауыс беру басталды. Құрметті достар, құрметті көрермендер, сүйікті әншілеріңізге емес, тек онаған үздік каверге ғана дауыс бересіздер. Бүгін бір ерекше демалыс болды, я, сарапшыларымыздың сондай бір демалғанын көрдік. Тіпті пікір айтқан кезде де тоқтай алмай қалып жатқан кездерінде де сондай бір әдемі сәтке куә болдық. Қандай керемет каверлер орындалды. Я. Енді қандай үздік каверге дауыс беретін қазір бірер минуттардан соң білетін боламыз. Құрметті достар, ал, 3, 2, 1, дауыс беру тоқталсын. Ал, енді құрметті достар, бізде қай кавер үздік болды, оны қазір бірер минуттардан соң білетін боламыз. Мына әлеуметтік желілерде естеріңізде бар шығар, иә? Әр елдің мистері өздерінен де киіп алып, елдерінің атын айтады ғой, былай. Итали, деп ше? Гватемала! Панама деген сияқты. Ал бізде қазір жарнама. Бұл кавер шоу. Бүгінгі бағдарламамыздың үздік кавері қай ән болды? Құрметті достар, экранға назар саламыз. Сен қорқақсың, арманай, Фарида, мінезің көркем, жылайды жүрек, Нұртуғанның термесі, тамшылар және шыда. Ал бізде қай ән үздік кавер атанды? Аха, құрметті достар, мынау бір... Рахмет. Мынау бір интригаға толы шоу болды. Бізде бірдей дауыс жинаған мінезін көркем және шыда. Екеуі де Қазар тобының кавері ғой. Қазар енді өздер таңдаған әнін айтып бере салсын. Қалай ойлайсыздар? Қазар тобы қазір өзінің үздік каверлерін анықтайын деп жатыр. Иә. Қиын болып тұр. Қазбек Құрайыш. Қазбек Құрайыш. Тамаша, Қазар. Қазбек Құрайыштың әні. Мінезін көркем. Ал, құрметті достар, құрметті Хабар арнасының көрермендері, біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше дейміз. Бұл кавер шоу!
жанасың. Күлгіңді ғажайып ағылған, дейм арасында мен сағынған дарашан жанасың. Yeah.